Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы өрнекті оқыту әдістемесі. Мұның алдындағы сабақтарда біз бастауыш сыныптағы алгебра элементтерінің теориялық негіздерімен таныс болғанбыз. Яғни өрнек, теңдік, теңсіздік, теңдеу, теңдеулер және олардың жүйелері, теңсіздіктер және олардың жүйелерімен таныс болдық. Енді келесі сабақтарымызда біз бастауыш сыныпта оқытылатын алгебра элементтеріне тоқталамыз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты санды өрнек, әріпті өрнек туралы білетінімізді толықтыру, бастауыш сынып математикасындағы санды және әріпті өрнектердің оқытылуымен танысу, тақырыптар бойынша практикалық тапсырмалар орында тапсырмаларды құрастырып үйрену. Санды және әріпті өрнектер тақырыптары бойынша оқу мақсаттары. Бірінші, төртінші сынып математикасындағы математикалық білім мазмұны оқу бағдарламасында 5 бөлімге біріктірілген. Соның ішіндегі екінші бөлім алгебра элементтері деп аталады. Алгебра элементтері бөлімінің бірінші бөлімшесі санды және әріпті өрнектер болып табылады. Көріп отырғандарыңыздай, бұл жерде санды және әріпті өрнектер тақырыптары бойынша барлық оқу мақсаттары берілген, барлық сыныптар бойынша. Санды және әріпті өрнектер тақырыбы негізінен бірінші сыныпта таныстырылады, ары қарай екінші, үшінші, төртінші сыныптарда жаңашаланып, толықтырылып, күрделендіріліп, беріліп отырады. Осы бейне жазбаны осы жерге үзіліске қоя отырып, біз осы бірінші, екінші, үшінші, төртінші сыныптардағы барлық оқу мақсаттарын көз жүгіртіп оқып шығайық. Сол арқылы біз санды және әріпті өрнектер тақырып бойынша оқушылар нені білуі керек, нені жасай алу керектігінен таныс боламыз. Жаңа айтып өткеніміздей, санды және әріпті өрнектер ең алғаш бірінші сыныпта таныстырылады. Сондықтан біз бүгінгі бейне сабағымызда бірінші сынып тақырыптарына тоқталатын боламыз. Ең алдымен бірінші сыныпта санды өрнек тақырыбы беріледі. Мұнда оқушылар санды өрнек дегенің не екенін білетін болады, санды өрнектерді оқуды және жазуды үйренеді. Сандар мен арифметикалық амалдардың таңбаларынан құралған математикалық жазба санды өрнек деп аталады деген анықтама беріледі. Және бірінші сыныпта оқушылар қосу және азайту амалдарымен ғана таныс, сондықтан тек қана қосынды және айырма түріндегі санды өрнектер беріледі. Санды өрнектерді дұрыс оқуға үйретіледі. Мысалы, 5 пен 10 санының қосындысы, немесе 19 пен 8 сандарының айырмасы. Және санды және әріпті өрнектердің мәні деген не екендігі түсіндіріледі. Арифметикалық амалдардың нәтижесінде шыққан сан санды өрнектің мәні болады. Ары қарай санды өрнекпен танысқаннан кейін осы сыныпта екі амалды өрнектер таныстырылады. Қосу мен азайтуға берілген жақшасыз өрнектің мәнін табу үшін амалдың ретін сақтап, солдан оңға қарай тізбектеп орындау қажет деген ереже беріледі. Мінекей, беріліп тұрған өрнектеріміз екі амалды өрнектер және жақшасыз өрнектер. Оқушылар екі амалды өрнектермен таныса отырып, ондағы амалдардың ретімен орындалу қажеттігін білетін болады. Ары қарай енді жақшасы бар өрнектердегі амалдар реті қалай орындалады? Жақшасы бар өрнекте алдымен жақша ішіндегі амалдар орындалады, содан кейін жақшаның сыртындағы амалдар орындалатындығымен таныс болады. Келесі, санды өрнектерді біле отырып, оқушылар ары қарай әріпті өрнек ұғымымен таныс болады. Егер өрнектің құрамында сандардан және амалдардан бөлек әріптер де болатын болса, оны әріпті өрнек деп атайтындығымен таныс болады. Және әріпті өрнектердің оқылуын біледі. Мәселен, 7 мен x-тің қосындысы, 10 мен y-тің айырмасы. Ары қарай әріпті өрнектермен таныс болғаннан кейін әріпті өрнектегі әріптің мәні деген тақырып беріледі. Яғни оқушылар бұл тақырыпта әріпті өрнектегі
әріпті өрнектегі әріптің орнына сан қоя отырып, әріпті өрнектің мәнін табуды үйренеді. Әріпті өрнектегі әріптің орнына сан қойып, өрнектің сандық мәнін есептеуге болады. Әріп әр түрлі сандармен өрнектелуі мүмкін. Бұл тақырыптан кейін оқушылар санды өрнектерді салыстыру тақырыбымен таныс болады. Санды өрнектерді салыстыру үшін олардың мәндерін тауып, сол мәндерді салыстыру керек. Мәселен, 2 мен 5-тің қосындысы және 6 мен 4-тің қосындысы. 2 мен 5-тің қосындысының мәні 7-ге тең, 6 мен 4-тің қосындысының мәні 10-ға тең. 7 саны 10 санынан кем болғандықтан, 2 мен 5-тің қосындысы 6 мен 4-тің қосындысынан кем болады деген қорытынды жасалып, кем белгісі қойылады. Санды өрнектерді салыстыруды үйренгеннен кейін оқушылар әріпті өрнектерді салыстырады. Бұл тақырыпта оқушыларға кез келген әріпті өрнек берілмейді. Салыстырылатын өрнектердің ішіндегі әріптері бірдей болуы қажет. Әріптері бірдей екі өрнекті белгілі қосылғышы бойынша салыстыруға болады. Мәселен, x пен 7-нің қосындысы өрнегі және x пен 8-дің қосындысы өрнегі. Әріптері бірдей, сондықтан белгілі қосылғыштарды салыстырамыз. 7 саны 8 санынан кем болғандықтан, x пен 7-нің қосындысы өрнегі x пен 8-дің қосындысы өрнегіне қарағанда кем болады деп салыстырылады. Яғни осы аталған тақырыптар бірінші сыныпта беріледі. Ары қарай, екінші, үшінші, төртінші сыныптарда осы бірінші сыныпта алған білімдерін қолданып және жетілдіре отырып, оқушылар ары қарай үш амалдан тұратын, немесе одан да көп амалдардан тұратын өрнектермен жұмыс жасайды. Әріпті және санды өрнектерге қосу мен көбейтудің қасиеттерін қолданып үйренеді. Және есептерді шығаруда санды және әріп өрнектерді қолданады. Екі немесе одан да көп әріпі бар әріпті өрнектермен жұмыс жасап үйренеді. Құрметті білім алушылар, бүгінгі сабағымызда біз өрнекті, оның ішінде санды және әріпті өрнекті оқытудың әдістемесімен таныстық. Енді ары қарай лекция материалында берілген практикалық тапсырмаларды орындай отырып, бүгінгі сабақтан алған білімімізді ары қарай жетілдіре түсеміз деп ойлаймын. Сабақты тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.